аршалы ауданының кәсіпкерлері карантин уақытында қайырымдылық акцияларын жалғастыруда бұл жолы ммк аян жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 600 мүн тенгенің теңгенің бір жарым мың тонна макарон өнімдерін аудан орталығына жеткізді азық түліктің жартысы әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға қалған өнім аршалы аудандық ауруханасына жеткізілмек ммк аян серіктестігі қайырымдылық акциясына алғаш рет қатысып отырған жоқ олар жақында михайловка және ауылының тұрғындарына да көмек жасаған